Ембекші аудандық сотына 2015 жылдың 3 айында 1364 азаматтық іс түсіп, 165 қылмыстық іс қозғалды. Былтырғымен салыстырғанда азаматтық істердің саны 300-ге кеміген, есесіне қылмысты істер 13-ке артып отыр. Бұл туралы Ембекші аудандық сотының 3 айда атқарған есеп беру мәслихатында айтылды. Ағымдағы жылы бұл сотта сыбайлас жемқорлық, бұзақылық, ұрлық фактілері бойынша көптеген қылмыстық істер қозғалды. Арасында мектеп директорларының аты аталып түсі түстелетін екі құжат бар. Істің дені, яғни 913 азаматтық істің 618-і мемлекеттік тілде жүргізілген. Жаңа редакцияға байланысты қазір бізде 182 материал келіп түсті, яғни заңдардың ізгілендіруіне байланысты. Осыған байланысты түрмеде отырғандардың режимі өзгертілді, олардың жазалары кейбіреулерінің жаңағы жеңіл жазаға ауыстырылды. Барлығы да уақытында, мерзімінде сапалы қаралып жатыр. Айта кетейік, басқосуға 20 жылдан астам сот саласында қызмет атқарған Айтжан Бекназаров пен Жамал Шойбекова да қатысты. Олар өздерінің осы салада атқарған еңбектерін баяндап, сұрапыл соғыстың қасіретін тілге тиек етті. Ел үшін жасаған ерліктерін ескерген аталмыш сала қызметкерлері батырларымызға арнайы сый-сияпат жасады. Бұл тарту жеңістің 70 жылдығына 70 игі іс акциясы аясында ұйымдастырылды. Әйгерім Дәулетбекқызы, Ерлан Тұралиев, Садыр Абдуманап, оңтүстік ақпарат.